Сәлеметсіздер ме балалар, біз бүгін 118-ші сабақты өтеміз. Сабағымыздың тақырыбы жеті қарақшы. Здравствуйте, ребята, сегодня у нас 118 урок. Тема урока «Большая медведица». Ребята, слово «жеті қарақшы» в буквальном переводе «семь разбойников». В этом уроке ты прочитаешь легенду о Плеяде, научишься отличать легенду от сказки, рассказа и стихотворения. Жаңа сөздер, новые слова. Жеті қарақшы, большая медведица. Мы уже говорили, что слово жеті қарақшы в буквальном переводе будет 7 разбойников. То есть жеті – это 7, қарақшы – это разбойники. Үркер, плеяды, жоғалу, пропажа, исчезновение. Бірінші тапсырма, Қуаныштың сұрағына жауап бер дейді. Первое задание – ответь на вопрос Қуаныша. Достар, сендерге қояр сұрағым бар. Сендер қандай жұлдыздарды білесіңдер? Друзья, у меня к вам есть вопрос. Какие звезды вы знаете? Ребята, здесь пишите, какие звезды вы знаете. Например, мен жеті қарақшы, үркер, темірқазық жұлдыздарын білемін. Дальше пишите свой вариант ответа. Балалар, мен сендерге үркер мен жеті қарақшы туралы аңыз дайындадым. Мен бұл аңызды атам мен әжемнен естідім. Ребята, я приготовил для вас легенду об Үркере и жеті қарақшы, то есть о Плеяде и 7 разбойников, или Большая медведица. Я услышала эту легенду от дедушки и бабушки. Екінші тапсырма, суретке қара, мәтін не туралы деп ойлайсың? Ойыңды айт. Второе задание. Посмотри на картинку. О чем, по-твоему, будет текст? Скажи свою мысль. Балалар, жазамыз. Мысалы, менің ойымша, мәтінде жеті қарақшы жұлдызына қатысты аңыз айтылады. Я думаю, в тексте рассказывается легенда, связанная с созвездием Большая медведица. Үшінші тапсырма, мәтінді түсініп оқы дейді. Третье задание. Прочитай текст с пониманием. Ребята, внимательно слушайте текст. Баяғы заманда Үркер